Енді қоғамда кеңінен талқыланып жатқан елбасының жастармен кездесуде берген тапсырмасынан туындайтын міндеттерге келсек. Форумда жастардың өмір сапасын жақсартатын 4 негізгі әлеуметтік мәселе қозғалды десек, солардың бірі жастарды баспанамен қамтамасыз ету жайы. Жалпы тұрғын үйге қатысты қабылданған мемлекеттік бағдарламаларда бұл жағдай назардан тыс қалған емес. Енді бұл бағытта көрсетілетін қолдауды күшейту мақсатында Астана, Алматы және Шымкент сияқты ірі қалаларда жастар үшін жылына 1000 пәтерден салу тапсырылды. Толығырақ әріптесім Фариза Мұсақызы айтып берсін. Данияр Байделдиннің Қостанайдан Астанаға көшіп келгеніне 8 жыл болған. Жасы 30-ға толмаған жоғары білімді азамат бүгінде зауытта қара жұмыс істеп жүр. 3 баласы бар отағасы ауқымы 24 шаршы метр болатын жатақхананың бөлмесін жалдап тұрады. Оның ақысын төлеуге ай сайын табысының жартысын жұмсайды. Айлығы шайлығынан да аспайтын отбасының үй мәселесін шешуде әзірге қауқары жоқ. Жер мәселесін қарастырып көрдім. Жаңа тегін жер берілмейді екен Астана маңайына. Бұл жерге кезекке тұрдым. Бірақ әлі ешқандай қозғалыс жоқ. Енді Астана маған өзіме ұнайды. Болашағым осы жақта жақсы деп ойлаймын. Енді үй мәселесі қиындау болып жатыр, бірақ өңірге еліме қайтадан кетейін десем Қостанайға, ол жақта жұмыс мәселесі қиын. Елімізде Байделдиндер сияқты миллиондаған жанұя бар. Әсіресе жаңадан шаңырақ көтерген жастардың тұрмысы түзу болу үшін баспанасы болуы маңызды. Жастар форумында да елбасы осыған айрықша назар аударды. Тұрғындары миллионнан асатын Алматы, Астана мен Шымкентте жұмыс істейтін жастар үшін жылына кем дегенде 1000 пәтер салуға тапсырма берді. Жаңадан салынатын пәтерлер арендалық үй санатына жатқызылмақ. Мы Казахстан не хотим развивать патернализм, чтобы с протянутой рукой государство выходили. Біз Қазақстанда патернализмді дамытқымыз келмейді. Яғни барлығы мемлекетке жүктеп қойған дұрыс емес. Өздеріңіздің істеріңізбен мемлекетке қолдау жасауларыңыз керек. Сондықтан жас қызметкерлер үшін баспана жағдайын жасауға кәсіпкерлер белсенді түрде қатысуы қажет. Бұл тұрғыда біздің ірі компанияларымызға үндеу жасап отырмын. Осындай әлеуметтік түйткілдер шешімін тауып жатса, халық игілігі үшін жасалған үлкен іс болары анық. Данияр армандағандай, әр жанұя баспанаға қол жеткізсе, халық уайымсыз өмір сүріп, елдің болашағына елеулі үлес қосары сөзсіз. Фариза Мұсақызы, Қуаныш Әбуов, Ұлттық арна.